Соңғы уақытта Армениядан көлік алып келдім дегенді көп естіп жүрміз. Бір кездері Қырғызстан жақтан қыр асыру жиілеген еді. Теріскейдегі көршіден де темір тұлпардың бір талайы бізге келді. Арзан болған соң алады. Көрпесіне қарай көсіледі, бірақ солардың басым бөлігі шамамен 170 мыңдай автомобиль тіркеусіз. Яғни, шетелдік номермен ел ішінде еркін жүр. Анығы жүрген енді тіркеуге міндетті. Негізі бұл ереже бұрыннан бар, алайда кедендік рәсімдеуден өтіп баж салығын төлесе, шетелдік көліктің бағасы біздегімен бірдей шығады. Ал оған арзанды іздеген ағайын көнеді ме? Дегенмен тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды дейтін Батыр Баукеңнің сөзі бар емес пе? Шетелде тіркеулі көлікті тізгіндегеннің көбі жол ережелерін жиі бұзады. Себебі автомобильдің құжат жүзіндегі иесі өзі емес, өзге мемлекеттің азаматы. Яғни сенім хатпен жүрген соң сенімі де күшейеді. Өйткені бейне камераға түскен бейберекет әрекеті үшін айылды жидыратын айыппұл төлемейді ғой. Ал оның ақыры адам өлімімен аяқталып жатқаны өкінішті. Былтырдың өзінде 132 адам мерт болыпты. Тілшіміз Қорған Төреғожа тақырыпты таразылады. Бүгінде елімізде Армения, Қырғызстан, Ресей, Беларусьте тіркелген 170 мыңнан астам көлік жүр. Әзірге емін-еркін. Осы кезге дейін қатты тыйым салынбап еді. Енді шектеу болмақ. Тыйым салынады дегеніміз азаматтардың көлігін алып қояды деген сөз емес. Әуелі барынша ескертіледі. Ал ескертуді елемегендер әкімшілік құқық бұзушылық кодексімен жауапқа тартылады. Яғни 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл шамамен 26,5 мың теңге. Яки көлік төрі айып тұрағына қойылады. Сондықтан шет мемлекеттен көлік алып келген соң оны 10 күн ішінде тіркеу қажет. МВД рекомендует гражданам. Ішкі істер министрлігі шетелдік нөмірмен жүрген көлік иелеріне транспорттарын біздің елдің заңнамасына сәйкес рәсімдеуді ұсынады. Ол үшін ешқайда шығудың қажеті жоқ. Көлігіңіз болса, қазір келіңіз де тіркеңіз. Алдымен азаматтарға арналған үкіметке жүгініп, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барыңыз. Көлікті тіркеу үшін техникалық құжат, көлік құралының паспорты, сатып алғаныңызды растайтын құжат пен баждың төленгенін дәлелдейтін түбіртек керек. Бірақ шеттен көлік алып келгендердің кейбірі темір тұлпарды тіркеуге келіспей отыр. Соның бірі Әзімхан Серғұлов. Оның айтуынша, көлікті рәсімдеудің құны жоғары. Қазақстанға учетқа қояйын десек, мұнда төлейтін ақшасы мен, например, 2 миллион алып келгем Камри көлігін. Мұнда 2 миллион 200-ге шығып жатыр да ақша. Мысалы, ол маған 4 миллион 200 бізде қазақстандық учеттің өзі 3,5 миллион тұрады. Мен мысалы, ұтыламын ғой конкретін, маған не выгодно ол. Бірақ шетелдік нөмірмен жүрген көліктің тіркелуі міндетті. Бұл заң. Ескеретін тағы бір жайт бар. Ішкі істер министрлігінің өкілі айтады. Тіркеу ережесі тек Армения мен Қырғызстаннан әкелінетін көліктерге қатысты. Ресейде рәсімделген темір тұлпарларды біздің елдің аумағында мініп жүре беруге болады деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Барлық автокөліктерге, яғни басқа мемлекеттерде тіркелген мемлекеттік органдарда, басқа мемлекеттің мемлекеттік өкілетті органдарында тіркелген автокөліктерге қатысты. Бұл бұрыннан бар. Бұл ешқайықтан жаңадан жаңашылдық ашылған жоқ. Көлікті тіркеу ережесі бұрыннан болса, енді неге қазырғана бұл мәселе кеңінен талқыланып, қоғам арасында пікірталас тудырды. Айтайық, соңғы кезде өзге мемлекеттің нөмірмен жүргендер жол ережелерін өрескел бұзып барады. Мәселен, мына апат. Бұл оқиға былтыр қыркүйекте Петропавл қаласында болған. Ресейлік нөмірі бар көлікті тізгіндеген азамат қарама-қарсы бағытқа шығып кетіп, екінші көлікке соғылады. Одан соң жүк транспортын қағады. Ал өз жолмен келе жатқан көлікті Амангелді Қалиев есімді азамат отбасымен отырған. Әйтеуір ешкім зардап шекпепті. Апатқа кінәлі жүргізуші оқиға орнынан тайып тұрған. Арада тек 3 күн өткенде ғана ұсталыпты. Мен Ресейге хабарластым. Анықталғандай бізді қаққан көліктің нөмірі көрші елде басқа темір тұлпарда жүр.
Ол есептен 2015 жылы алынған екен. Осындай түсініспеушілікке тап болдым. Абырой болғанда соққан жүргізушіні бейне бақылау камерасымен тауып алдық. Олай болмағанда анықталуы екі талай еді. Жоғарыдағы айтқанымыз бір ғана мысал. Әйтпесе шетелде тіркелген көліктер мен біздің елде жүрген азаматтар тек былтырдың өзінде 1800-ден аса жол апатына себепкер болған. Салдарынан 132 адам қаза тауып, 500-ден астамы жарақат алды. Тіркеу керек деген ең бірінші себеп те осы адамдардың қауіпсіздігі. Екіншіден, өзіміздің елде рәсімделмеген соң Ішкі істер министрлігінің базасында әлгі автокөліктер туралы ақпарат болмайды. Апат кезінде шетелдік нөмір тағылған транспорттың иесін анықтау да қиын. Оның үстіне өзге жақтың нөмірімен жүрген көліктерді жүргізушілер техникалық тексерістен өткізбейді. Айналып келгенде айналаға қауіпті. Сондықтан да қазір транспорттарды жаппай тіркеу қажеттігі айтылуда. Ситуация это не новая. Әрине, бұл темір тұлпар иелеріне жеңіл болмайтыны анық, бірақ олар мұны бұрыннан біледі. Сондықтан жауапкершілік өздеріне жүктеледі. Бұл әрине тосыннан болған жаңалық емес. Оларға шектеу қою 2008 жылдан басталған болатын. Ал енді кімдер тіркейді дегенге келсек, шетелден әкелінген көліктерді ең бірінші сатып алу және сату туралы келісім құжаты бар азаматтар рәсімдеуге міндетті. Ал сенімхатпен жүргендер ше? Ол жерде де ешқандай шектеу жоқ. Яғни сіз сатып алған адам, жағдай соңғы сатып алған адам, доверенностьпен сатып алдыңыз ғой. Сол мемлекетте тіркелген автокөлікті алсаңыз, сатып алған болсаңыз, Қазақстан Республикасына алып келгеннен кейін тіркеу үшін сіз кедендік тазалаудан өткізесіз. Содан кейін барып мемлекеттік бажды төлеп, жаңа салық кодексі мен экологиялық кодексінің талаптарына сәйкес, содан кейін өзіңіздің атыңызға тіркеп аласыз. Көлік тіркелмесе де, ол қазақстандықтың меншігі саналады. Сатып алған соң Сондықтан рәсімдеуді қымбатсынса, көліктің жаңа иесі автомобилін алған еліне қайта апарып сата алады. Немесе өзімізді бөлшектеп өткізуіне болады. Тағы бір жайтты ескере жүріңіз. Министрліктегілер айтады, шетелден алынған көлікпен Қазақстан аумағында жүріп, бір айға қайтадан алған еліне темір тұлпарды апарып алып келген соң бар мәселе шешіледі деген түсінік жалған. Атап өтейін, кешеден бері көлікті тіркеу мәселесіне қатысты жолда қабылдау акциялары өтті. Әлі де жалғасады. Бұдан бөлек азаматтар үшін Ішкі істер министрлігі жедел желіні іске қосты. Ел тұрғындары мына нөмірлерге хабарласып, бұл тақырып төңірегінде алаңдатқан сауалдарын қоя алады. Кеңестер беріледі. Қорған Төреқожа, жеті күн.